Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз «Бізім юртта» деп аталған радио беруімізді. Специалист медиклерін айтуларына көре, гепатит С деген мараз спидтан да қауфлы. Сол маразбан ауырғанлардың санының өсуі мілет генофондына қауфлық ендіреді. Неге десең, әр 5-ші маразлардың бауыры циррозға яде телші ауруына шырайды. Қайдан шыққан қасты әші ол? Не затпан қорқынышлы С гепатиті, емне үшін өзінің қауфлығы бойынша оны спидтан да қауфлы деп санайдылар. Біріншілей, өз денлерінде С вирусын ергісі тағанлар, бауырлары циррозға шырғанша маразлы екенін білмей үреділер. Мараздың сезімілі белгілері көрінмейді. Соңында мараз тамам ұлғайғанда, ауырған кісі басының ауырғанын да, үрегінің бұлғанын да, кейфінде бұзылғанына да абайлайма үргені ақында айтайық. Қайсы әдемде оналдай әлерге шырмаға болады. Әдем өзін суық алғандай, құлықта арғандай, яраспаған ас егендей көреді. Әше не заттан болады әдемнің бауырына вирус кірсе? Вирус бауырының клеткаларына қасартқыдай ябысады. Артынсыра вирус қозлап басылайды. Белгісінше, оға дері сырқауы болмаған бауыр вирусқа күшлі қарсылық етеді. Қателенген клеткалар сабартыладылар. Ама вирус бауырының басқа клеткаларына көшіп, өзінің бұзғанлық құлығын бардыра береді. Адемнің тек күшлі иммунитеті сондай күшлі басымға қарсылық етпеге болайық. Бауырдың клеткалары вирустардың ізлестіріп, оларды тұншықтырмаға кәрлейділер. Ондай клеткаларға макрофаголлар деп айтадылар. Со клеткалар айырылып шығатырған вирусты сақлап тұрадылар, ем оға шапқынлық етіп, аяусыз тұншықтырадылар. Айтып озаяқ, сондай көріністі тек саулықлары берк болған әдемлерде сезбеге болаяқ. Ішкімен, еріксіз яшау келбетімен осаланған ден ондай күресуге бара алмаяқ. Ене сол заманда әдемнің денде қауфлы тролнеслер басанадылар. Бауыр күресуден тамам арған соң, әрте осын кеш болсын, саулықлы клеткаларды болдыруды тоқтатады. Бұзылған клеткалардың орнына сісіклер туадылар. Қайдайда уақытта сол сісіклер телшіге айланмаға балаяқлар. Тамам Б гепатиттей болып, С гепатиттің вирусы әденнің деніне қаннан түседі. Ол зат маразлы әдемге тергелмеген қанды құйуман, парикмахерскейлерді, саварту отанларда стерилизацияды тиесізші өтпеген алатларды құлануман, капелестен болған яраларға абайламай қарауман байланысын. Вирус басқа йолларманда денге кірмеге болады. Б гепатитімен тенгілестіргенде сәрік мараздың С түрленісінің клиникалық өтуі көп еңіл. Маразлардың 70%-нің еті сарғаймайды, тек 25%-інде сарғаю сезіледі. Статистикалық білдіруілерге көре, Россияның юртында С гепатитінің яйлы өлшімі мынадай. Москвада 3%, Күнбатар Сибирде 7-15%, Қабарды Балқар ерінде болса 4-5%. Қараша Шешкеш ерінде С гепатитінің вирусларын, ергісі тағанлардың барын еуғын біз тек доналардың арасында білмеге болайық біз. С гепатитінің вирусларының барлығын терге бойынша қан құйу станцияларының лабораториясының еткен тергеулерінің тамамлары мынадай. Тергелген 10 000 донардың 500 әдемі, яде 5%-ы вирусты жүргізтуші болып шыққан. Солды да донарлардың қанлары басқа әдемлерді саварту үшін тек игі етіліп, тергелгеннен соң құланмаға керек. Сәрік маразбан ауырғанлардың қанлары да тергеу талапланады. Неге десең, ондайлардың 60%-ы С вирусын жүргізтушілер боладылар.
С гепатиты немен қауфлы. Ол адемнің денде тез өзлеседі, қайғылы тамамлары спиттан да әрте білінеді. Сондай маразларға не айтпаға болайық? Врач-специалистің язған дарманларынан басқа еш бір дарманды ішпеге ярымайды. Білесіңіз бесіз, ер юзінде ең икон януар деп көк кит саналады. Оның ұзынлығы 30 метрге, ем ауырлығы 160 тоннаға етеді. Көк кит африкан пілінен 25 кереге икон. Яңы туған киттің баласы ұзынлығы 8 метр болады. Дүниеде ең де икон тазбақа тынық океанда расады. Оның ұзынлығы 2 метр, 13 сантиметр, ем ауырлығы 453 килограммға етеді. Тазбақалардың ұрғашылары кеше су яғаға шығып, юмыртқаларын терен шоңқырларға көмеділер, үстілерін құмман ябадылар. Құртлардың арасында еңде ұзын болып, Керу деңізде табылған арқан құрты саналады. Оның ұзынлығы 55 метр. Балық парусник гепардтан тез юзеді. Оның тезлігі сәтіне 109 километр болады. Гепард болса, бір сәттен 96-100 километр ұзынлықты өтеді.
Океанларның ішінде ең де терең деп тынық океаны саналады. Оның ең де терең жері 11033 метр. Ауырлығы 1 килограмм болған болат шарды океанға атсаң, он түбіне шар 53 минутадан кетеді. Еңде кішкей балық деп Маршал аралыларында яшайтаған гоби балығы саналады. Оның ұзынлығы 16 миллиметр. Самшит медузасының уы әдемді 30 секундадың ішінде өлтірмеге болайық. Көбетаған япон балығының уы оқылардың ұшыларына салынатаған курари уынан 200 кереге күшілі. Білмей сол балықты еген әдем 2 сәттен ішінде өледі. Дөрт қанаты болған балық 11 метр биіклікті, 1109 метр ұзынлықты ұшып өтпеге болады. Ұшудың ұзынлығы 90 секундаға созылады. Деңізде батыратырған әдемді құтқаруға дельфин асығатаған моряклар көп кере көргіндер. Судың түбіне кетеатырған әдемді дельфин йоғарға итеп шығарады. Ол зат дельфиннің игілік етуге ымтылысы туыл, қасиетінде кепленген қылығы. Кішкей дельфинді тапқанлай анасы оны бірінші кере тыныс алдыру үшін йоғарға итейді. Өзлерінің өле атырған елдасыларын дельфинлер судың үстіне итеп шығарадылар. Заңырасын қобызын, қыз шағын яс қоғын, қыз туу яс туған. Тұрған бірақ балық, қастары тапқайық. Қолға алсаң қолпа, үш арайын қоппа. Қызлардай ярасық, елдіздай қарасы. Көңілі айлақ тоқ, ноғайда ондай ең. Белсин сені, Руслан, Россия мной стан. Белсин сені, Руслан, Россия мной стан.
Кесин сені Руслан, Эділ бой Дагестан. Суын Капаев 1927 жылда туған. Ол Ноғай адабиятының негізін салушылардың бірісі. Қарашай Шеркеш Республикасының халқ язушысы. Дагестан маданиятының сыйлы әрекетшісі. Достық, сый белгісі, орденлердің иесі. Оның қалдырған бай адабиат. Асабалығы халқымыздың мүллет қарзынасы болады. Суын Капаевтың қалемі астында Ноғай, орыс ән басқа тілдерінде 30-ға еуық кітап, 3 роман, 15 повес, 5 ятлаулар ентіғы, көплеген хабарлар ән очерклер шыққандар. Язушыдың ярқын естелігі мүсіреулі халқымыздың әсінде өмірлерге сақланаяқ. Бәлі юлдастар сөретіңлаңыз оның 1-2 ятлауларын. Ел шақлары язлық. Язлық келді яйылып, қысты кере қайырып, ерді қардан айырып, язлық келді, келді язлық яйылып. Язлық келді яй тартып, елулығын ерге артып, шәбдені мен бал татып, язлық келді, келді язлық бал татып. Язлық келді қуантып, қара ерді булантып, шоқырақты шулатып, язлық келді, келді язлық қуантып. Язлық келді сайланып, құслар қайтты айланып, баданадай бір түкілер, бүрлерім мен тереклерге байланып. Язлық келді яйылып, қысты кері қайырып, ерді қардан айырып, язлық келді яйылып. Яз, яйын яйып ялпаққа, яйнап тұрған яз келді, аңды алып аулаққа, заңыраған саз келді. Еміс баулар яйқалды, қырды аслық шайқалды, шау-шу еті балалар су яғада ял алды. Төс бетлерге төгіліп, қапналар қанқайды, төбесінде төбедің құш шырылдап шоңқайды. Яз-яз келді, яз келді, илек пісіп тоғайда, язды сыйлап той еттік, сондай әдет Ноғайда.
Бәлі ұлыслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.